Қалайсыңдар, достар? Бүгін біз Грэнниді 3 минуттың ішінде ма, примерно сондай уақыттың ішінде өтетін боламыз. Кеттік. Ойынға кіреміз. Бірінші видеосын көреміз. Тәтті ұйқыдан тұрамыз, фонарикті аламыз, есікті ашып шығамыз. Грэнниден от души таяқ жейміз. Тағы бір рет. Тағы да. Тағы да. Тағы да. Енді Грэннимен сүйісеміз. Easy-ге қоямыз. Бірінші күн басталды. Қайтадан фонарик аламыз. Шығатын есік ашамыз. Басқа есік жабамыз. Тумбочкаларды тексереміз. Бір бәлені машинаға кеп саламыз. Бардачок тексереміз. Уа, Грэнни! Арбалет, арбалет, ой, арбалет аламыз. Сонымен отвертканы аламыз. Сейфпен кілт ашамыз. Кемпір ауызды аламыз. Грэнниді стрелкаға шақырамыз. Грэнниді атып өлтіреміз. Ой, өлген жоқ ол. Плейхаустың есігін ашамыз. Кухняны түгел тексереміз. Құдықтың ручкасын аламыз. Ручкасын орнына саламыз. Шөлдеп құдықтан су аламыз. Су шықпағаннан жынданамыз. Үйдің бөлшегін орнына саламыз. Машинаның бензинін аламыз. Оны гаражға апарамыз. Енді оны баня лақтырамыз. Машинаның ішіне тығыламыз. Гранит парилкаға тығамыз. Құстың жемін аламыз. Құстың жемін береміз. Рахмет. Механизм түгел құрастырамыз. Енді кілт аламыз. Бұны не істеймін? Керек емес бұл маған. Әне бір қызылдатамыз. Тағы бір попытка. Енді есікті ашамыз. Қолымызға балғаны аламыз. Мына ағаштарды сындырамыз. Сол жердегі етті аламыз. Крышаға қарай көтерілеміз. Пауктың тамағын береміз. Ой, ой. Ойбай. What? Коробканың ар жағын көреміз. Тайны есікті ашамыз. Аккумуляторды аламыз. Машинаға кеп саламыз. Грэнниді қайтадан жынды қыламыз. Пока, Грэнни. Балған қолға аламыз. Пауктың басын жарамыз. Мына ағаштарды сындырамыз. Тартпаларды ашып тексереміз. Қолымызға плоскопты аламыз. Ой, Грэнни. Вентиляторды отверткамен кесеміз. Ой, плоскоппен. Грэнниді үшінші этажға шақырамыз. Ойбай, келді уже. Машинаның багажын ашамыз. Арбуздарға асамыз. Свечаны машинаға саламыз. Моторымызды жөндеп аламыз. Грэнниді комнатамызға шақырамыз. Жоға, қазір өлтіремін оны. Грэнниді қайтадан талдырамыз. Автоматты құрастырамыз. Соны паукқа атамыз. What? Иә, иә, мойындаймын, мен лох құсап ойнаймын. Машинаға бензин толтырамыз, машинаны оталдырамыз, бір артқа жүреміз, енді алдыға қарай басамыз. Осымен, достар, Грэнни 3 минуттың ішінде емес, 1-2 минуттың ішінде аяқтап бітірдік. Сонымен, видеом ұнаған болса, онда өздеріңіз күшті деген лайктарыңызды қойып, каналға тіркеліп, колокольчик басуды ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға чао!